Қайырлы күн, құрметті тыңдармандар. Көліктегі телематика және интеллектуалды жүйелер пәні бойынша лекция курсымыз жалғастырамыз. Лекциямыздың тақырыбы көліктік телематика архитектурасы. Лекцияда екі сұрақ қарастырылады. Көліктік телематика архитектурасы ұғымы және оның жіктемесі. Екінші сұрағымыз көліктік телематика архитектурасының сипаттамалары. Бірінші сұрақ көліктік телематика архитектурасы ұғымы және оның жіктемесі. Көліктік телематикалық жүйелердің архитектурасы интеллектуалды көлік жүйелерінің ұйымдастырудың негізгі ұстанымдарын және интеллектуалды көлік жүйелерін компоненттерінің өзара байланысын, сондай-ақ оларды жобалау, ендіру және пайдалану тиімділігін бағалау бойынша ұстанымдар мен жетекшілікті анықтайды. Көлік телематикасы жүйесінің архитектурасы оның негізгі құрылымын анықтайды. Ақпараттық технологиялар көлік телематикасы жүйесінің негізі болып табылады. Онда көлік торабы элементтері жайлы және көлікті пайдаланушылар жөнінде ақпараттар болады. Көліктік телематика жүйесі әртүрлі тұтынушылар мен көлік торабы элементтері арасында ақпараттарды жинау, беру, өңдеу және алмасу мүмкіндігін береді. Оны басқару және оңтайландыру үшін телематикалық қосымшаларды құрайды. Көлік телематикасы жүйесінің негізгі құралдарын төмендегіше жіктеуге болады. Техникалық құралдар, үдерістерді басқару құралдары, ұйымдастырушылық қолдау құралдары. Техникалық құралдарға оған жатады физикалық құралдар, коммуникациялық және ақпараттық технологиялардың аппараттық құралдары, датчиктер, орындаушы элементтер. Үдерістерді басқару құралдарына басқару стратегиялары және алгоритмдері, коммуникациялық және ақпараттық технологиялардың аппараттық құралдары жатады. Ұйымдастырушылық қолдау құралдарына ұйымдастыру құрылымы, көлікті басқару, шешуші құқықтар, жекелеген ұйымдардың жауапкершілігі, ұлттық және еуропалық стандарттар жатады. Интеллектуалды көлік жүйелерінің архитектурасы келесі түрде жіктеледі. Бірінші, тіректік архитектура. Тіректік архитектура көлік жүйесіндегі негізгі орындаушы элементтер мен үдерістерді және маңызды ішкі жүйелерді анықтап береді. Сонымен бірге жүйенің негізгі мақсатты сипаттамаларын және оның қоршаған ортамен байланысын анықтайды. Келесі функционалдық архитектура. Ол жекелеген элементтер, модульдар мен ішкі жүйелерді олардың өзара байланысымен анықтайды. Нәтижесінде бұл бағдарламалар түзуге мүмкіндік жасайды. Үшінші, ақпараттық архитектура. Тиісті ақпараттық ішкі жүйенің құрылымын қалыптастыру принциптерін және ақпараттарды жайғастыруға, кодтауға және беруге қойылатын талаптарды анықтайды. Келесі, физикалық архитектура. Ол жекелеген функцияларды орындайтын физикалық құрылғыларды анықтап береді. Келесі, коммуникациялық архитектура. Ол физикалық архитектураға сәйкес жүйе рамкасы ішінде ақпараттарды беруді сипаттайды. Ұйымдастыру архитектурасы. Ол құрылымды құру принциптерін және жүйенің белсенді гуманитарлық компоненттеріне функцияларды тағайындап береді. Лекциямыздың екінші сұрағы көліктік телематикалық архитектурасының сипаттамалы. Функционалды архитектура. Функционалды архитектура жекелеген элементтердің модульдар мен ішкі жүйелердің функцияларын олардың арасындағы байланысты қоса анықтайды. Демек, бағдарламалардың алуан түрін түзуге мүмкіндік береді. Функционалды архитектура көліктік телематика тұтынушылардың қажеттілігінен туындайды және дамудың басымдықтары мен тенденцияларын анықтайды. Функционалды архитектураның құрамдас бөлігін көлік телематикасының жекелеген қатысушылары арасында үйлесімділікті табу және олардың көлік телематикасы аясындағы стратегиялық жоспарларын үйлестіру жатады. Ақпараттық архитектура. Жоғарыда аталған функционалды архитектура көлік телематикасының негізгі элементтерін және көліктік телематикалық жүйенің негізгі функцияларын анықтайды. Жекелеген ішкі жүйелер бірсыпыра үдерістерден тұрады. Олардан телематикалық қосымшалар құралады. Ақпараттық архитектураның құрамдас бөлігі бұл барлық телематикалық қосымшаларда жүретін ақпараттық үдерістердің суреттелуін, кіріс және шығыс ақпараттарға қойылатын талаптарды қоса алып дәл анықтау. Ақпараттық архитектура телематикалық жүйе қабаттарында жекелеген функцияларға және макрофункцияларға ие болады. Бұл телематикалық
қосымшалардың бірнеше қабаттарда таралатындығын көрсетеді. Көлік телематикасының иерархиялық құрылымы, көлік телематикасының жекелеген қосымшалары телематикалық жүйенің бірнеше қабаттарында орналасады. Жүйенің иерархиялық құрылымы кеңістік және бағалық оңтайландыру көзқарасы бойынша ең тиімді архитектураның негізгі алғышарты болып келеді. Сондықтан ақпараттарды жинау, беру және өңдеудің қорғалуына, сенімділігіне және қол жетімділігіне қойылатын алуан түрлі талаптарды ескеретін иерархиялық құрылымның бірыңғай моделін ескеру, іздеу керек. Үште бір суретте көліктік телематикалық жүйенің иерархиялық құрылымының негізгі схемасы көрсетілген. Бірінші қабат ол мәліметтер, детекторлар, атқарушы элементтер. Бірінші қабат өзімен бірге жүйенің детекторлар мен атқарушы элементтерден құралған ең төмен деңгейін көрсетеді. Онда мәліметтерді жинау және басқару бойынша іс-әрекеттер жүргізіледі. Екінші қабат көліктік тораптардың ірі емес учаскелерін, жекелеген терминалдары немесе көлік құралдарын қолма-қол басқаруды сипаттайды. Үшінші қабат ірі көліктік жүйелерді басқару қабаты. Үшінші қабат үлкен учаскелердің бүтіндей көліктік торабын сипаттайды және көп жағдайда екінші қабаттағы ішкі жүйелерден ақпараттарды алумен, өңдеумен, унификациялаумен байланысты болады. Төртінші қабат ұлттық көліктік саясат. Мемлекеттік көліктік саясатты және оның қажетті бөліктерін көрсетеді. Мысал алатын болсақ, көлікті дамыту қорын құру, көлік инфрақұрылымын қаржыландыру, көлік инфрақұрылымын жүктемелеу, оқиғалардан болатын шығындарды бағалау, мәліметтерді статистикалық бағалау. Бесінші қабат, мысалы, Еуропа үшін Еуроодаққа мүше елдердің көліктік саясатын көрсетеді. Әрбір қабатты тұтынушылар, яғни тасымалдаушы, жолаушы, жүргізуші және инфрақұрылым бойынша бөлеміз. Көлік телематикасының иерархиялық құрылымы тұтынушылар үшін де, инфрақұрылым үшін де бірдей болады. Бірінші және екінші қабаттар арасындағы коммуникациялық орта ақпараттардың қорғалуына, сенімділігіне және беру қол жетімділігіне ең қатаң талаптарын қояды. Жоғары қабаттарға көтерілген сайын берілетін мәліметтердің көлемі азаят және беру параметрлеріне қойылатын талаптар төмендейді. Жоғары коммуникациялық қабаттар үшін жұмыс істеп тұрған коммуникациялық мекемелердің қызметін пайдалануға болады. Көліктік телематикалық жүйенің бірінші қабаты бұл қабатта жолдың көліктік эксплуатациялық сапалары, көлік құралдары және көлік терминалдары жөнінде статикалық және динамикалық ақпараттар жиналады. Мәліметтерді жинаудан басқа осы қабатта атқарушы элементтердің көмегімен басқару жүзеге асырылады. Автомобиль көлігінде келесі қосымшалар жөнінде сөз болып отыр. Автомобиль жолының көліктік эксплуатациялық күйі жайлы мәліметтер жинау, яғни қозғалыс қарқындылығы және құрамы, қозғалыс тығыздығы және жылдамдығы, метеорологиялық мәліметтер. Көлік құралдары жайлы мәліметтер жинау, яғни қауіпті жүктердің тасымалын бақылау, ұрланған автомобильдерге мониторинг жасау, жол көлік оқиғалары жөнінде хабарламаны автоматты түрде беру. Көлік терминалдары жөнінде мәліметтер жинау, яғни автотұрақтарда бос орында жөнінде мәліметтер, логистикалық орталықтардың күйі. Келесі атқарушы элементтердің күйі және өзгеруі, яғни айнымалы жол белгілерінің күйінің өзгеруі, бағдаршамдардың күйінің өзгеруі. Көліктік телематикалық жүйенің екінші қабаты. Бұл қабатқа көліктік жүйелердің шағын учаскелерінде тәуелсіз басқаруды жүргізетін көптеген жергілікті басқару жүйелері жатады. Автомобиль көлігі аясында осы қабатқа бірінші кезекте қала көлігінің жұмысын басқару орталықтары, тоннельдерді басқару орталықтары, мемлекеттік шекаралар арқылы қозғалысты басқару орталықтары, автоарналардың жекелеген учаскелерін басқару жүйелері жатады. Қоғамдық көлік аясында сөз автобустар мен трамвайлардың қозғалысын басқару жүйелері жөнінде, метроны басқару жүйелері жөнінде болып отыр. Көліктік телематикалық жүйенің үшінші қабаты екінші қабаттың басқару жүйелерін біріктіреді және ірі көлік жүйелерді басқару орталықтарын кіргізеді. Автомобиль көлік аясында бұл қабаттың мысалы болып табылады. Қалаларда қозғалысты басқару орталықтары, автоарналар тораптарында қозғалысты басқару жүйелері, тоннельдерде басқару жүйелері. Қоғамдық көлік үшін бұл қабаттың мысалына қалалық жолаушы көлігінің жұмысын басқару орталықтары жатады. Көліктік телематикалық жүйенің төртінші қабаты. Төртінші қабат ұлттық және аймақтық деңгейде
көліктің жекелеген түрлерінің ең жоғарғы буыны болып табылады және мемлекеттің көлік саясатын ендіру үшін қызмет етеді. Көліктік телематикалық жүйенің 5-ші қабаты. 5-ші қабат еуропалық көлік саясатының буыны болып табылады және оны белсенді түрде сүйемелдеу үшін қызмет жасайды. Физикалық және коммуникациялық архитектура. Физикалық архитектура ақпараттық және телекоммуникация технологияларының бағдарламалық қамтамасыз етуіне және аппараттық құралдарына қойылатын талаптарды дәл анықтайды. Бірінші қабаттың физикалық архитектурасы датчиктер мен атқарушы элементтерді таңдаумен беріледі. Бірінші және екінші қабаттар арасында көп жағдайда көліктің қауіпсіздігі және оны басқарумен тығыз байланысқан ең маңызды мәліметтер беріледі. Бұл қабаттар арасында мәліметтердің берілуі ақпараттарды беруде олардың қорғалу, қолжетімділік және сенімділік талаптарын қанағаттандыратын өзіндік арнайы телекоммуникациялық ортаның көмегімен қамтамасыз етіледі. Екінші қабат мәліметтерді өңдейді және облыстық басқаруды жүргізеді. Ол негізінен есептеу техникасымен құрылады. Оның құрамы өңделетін ақпараттарға қойылатын талаптармен анықталады. Екінші және үшінші қабаттар арасындағы телекоммуникация жекелеген үрдістерде қойылатын талаптарға сәйкес жүзеге асырылады. Бұл талаптар алуан түрлі болады. Шамамен ақпараттардың жартысы олардың қорғалу, қолжетімділік және сенімділік талаптарынсыз беріледі. Ал екінші жартысы ол талаптардың орындалуын қажет етеді. На экрандағы кестеде физикалық архитектураға жататын датчиктер мен атқарушы элементтер келтірілген. Бірінші бағанда датчиктер мен атқарушы элементтердің атаулары берілген, екінші бағанда олардың кескіндері. Үшінші қабат ірі көліктік аумақтардың ақпараттық технологияларын басқарумен және логистикасымен анықталады. Бағдарламалық қамтамасыз ету мен аппараттық құралдарды таңдау жекелеген үрдістердің талаптары бойынша жүзеге асырылады. Үшінші, төртінші және бесінші қабаттар арасындағы телекоммуникациялық орта көп жағдайда жалпы пайдаланымдағы байланыс желілерінің операторларымен қамтамасыз етіледі. Телекоммуникациялық желілердің транзитті қабатында мәліметтерді беру ортаның жоғары дәрежелі қолжетімділігімен және жоғары сапасымен ерекшеленеді. 3-2 суретте Америка Құрама Штатының интеллектуалды көлік жүйелерінің физикалық архитектурасы көрсетілген. Ұйымдастыру архитектурасы көліктік телематикалық жүйенің жалпы концепциясымен тығыз байланысады. Осымен лекциямыз аяқталды. Лекция материалдары бойынша бақылау сұрақтары экранда. Лекцияда қолданылған материалдар, қолданылған әдебиеттер тізімі. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Келесі көріскенше сау саламат болыңыздар.